Алтын тақта өскен Аружан: сен менің теңім емессің, мен зәулім сарайда патшадай өмір сүрген қызбын, ал сіздердің мына үйлеріңіз қорадан айырмашылығы жоқ, маған ақыл айтпай ақ қойыңыз. Аружан күйеуі Арманның анасына осы сөздерді айтқанда жүрегінен тәкаппарлық пен ыза есіп тұрды. Ол қаладағы ең дәулетті, танымал кәсіпкердің жалғыз қызы еді. Бала жасына не киемін, не ішемін демеген, бетінен ешкім қақпаған ерке сұлу болатын. Әкесінің ақшасы мен беделі Аружанның көзін шелдендіріп тастаған еді. Ал Арман қарапайым отбасынан шыққан, өз еңбегімен жұмыс істеп жүрген адал жігіт болатын. Аружан оған тұрмысқа шыққанда: менің әкем саған бизнес ашып береді, мені асырауға сенің шамаң келмейді, деп басынан ақ жоғары санады. Арманның анасы Салиха апай өмір бойы мектепте қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ берген, зейнеттегі қарапайым мұғалім еді. Салиха апай өмірдің ыстық суығын көрген, көкірегі қазына, өте сабырлы әйел болатын. Бірақ Аружан бұл шаңыраққа келін болып түскен күннен бастап үйдегі береке қашты. Үйдегі сыйластықтың бұзылуы, жаңа түскен келін Салиха апайдың пісірген тамағын: бұл кедейлердің асы, мұны жесем асқазаным ауырады, деп ішпейтін. Үйге қымбат мейрамханалардан тамақ алдыртатын. Ауылдан Салиха апайдың бауырлары, туыстары келсе, Аружан бөлмесінен шықпай есігін тарс жауып алатын. Тіпті олармен бір үстелде отырып шай ішуді өзіне қорлық деп санады. Арман, анаңа айтшы, үйге мынадай ауыл байларды шақыра бермесін, менің басым ауырады, иістерінен жүрегім айниды, деп күйеуін күн көрсетпейтін. Арман екі оттың ортасында қалды. Бір жағында сүйіп қосылған жары, екінші жағында аяулы анасы. Анасына барып: мама, Аружанға ренжімеші, ол ештеңе көрмей өскен ерке ғой, деп ақталатын. Салиха апай ұлының шаңырағы шайқалмасын деп бәріне үнсіз шыдады. Келіні бетіне келіп айғайласа да: бақытты болсаңдар болды айналайын, деп бөлмесіне кіріп, жастықты құшақтап үнсіз жылайтын. Ол күнде түнде тұрып, жаратқаннан балаларының ынтымағын сұрап дұға ететін. Бірақ Аружан бұл сабырлықты әлсіздік деп түсінді. Ол Салиха апайды мүлдем адам құрлы көрмей, үйдің бүкіл шаруасын қарт анаға ысырып қойды. Кенеттен келген соққы, алайда бұл дүние кезек екенін Аружан ұмытып кеткен еді. Өмір адамды ең асқақтап тұрған сәтінде жерге түсірді. Күндердің бір күнінде Аружанның әкесі үлкен заңсыздықтарға бой алдырып, оның бүкіл бизнесі, есеп шоттары бұғатталды. Әкесі қамауға алынып, отбасының үстінен үлкен қылмыстық іс қозғалды. Кеше ғана Аружанның соңынан қалмай сыйлық беріп, жағымпазданып жүрген бай достары бір күнде жоқ болып кетті. Телефондарын көтермей, көшеде көрсе теріс айналатын болды. Сұмдық мұнымен бітпеді. Сот Аружанның әкесінің атына тіркелген бүкіл мүлкін, тіпті Аружан мен Арман тұрып жатқан қымбат пәтерді де, көліктерді де мемлекет пайдасына тәркілеп қойды. Оларға үйді босатуға тура 3 күн уақыт берілді. Бұл соққыға шыдай алмаған Арман қатты күйзеліске түсіп, жұмысында үлкен қателік жіберді де, ол жерден де шығып қалды. Аружан зәулім үйдің ортасында бос қораптардың қасында отырып, еңкілдеп жылады. Оның үстіндегі қымбат киімдері мен қолындағы гауһар жүзіктері енді ештеңені шешпейтін еді. Ол өмірінде алғаш рет шарасыздықтың, жалғыздықтың не екенін сезінді. Енді қайда барамыз,
кімнен көмек сұраймыз? Ешкіміміз қалмады ғой, деп шашын жұлып жылады. Тәкаппарлықтың орнын қорқыныш басқан еді. Ененің ескі дорбасы. Олар заттарын жинап есік алдына шыққанда сыртта суық жаңбыр құйып тұрған еді. Дәл осы сәтте олардың алдына ескі такси келіп тоқтады. Көліктен үстіне қарапайым камзолын киген Салиха апай түсті. Аружан енесін көргенде жүрегі мұздап кетті. Ол кезінде мені менсінбеп едің, көрдің бе Құдайдың жазасын, енді көшеде қалдың деп мазақтайды ғой деп ойлап, басын төмен түсіріп көз жасын тыя алмады. Кекпен ыза күтті. Бірақ Салиха апай жас балаларға жақындап Аружанды бауырына басты. Оның үстіндегі су болған плашын қағып, жылама қызым, тірі адамның тіршілігі бітпейді. Басқа түскен сынды бірге көтереміз. Жүріңдер, үйге қайтамыз, деді де жұмсақ аналық дауыспен. Олар Салиха апайдың ескі, шағын ғана 2 бөлмелі үйіне келді. Үй іші тап-таза, пештің жылуы мен жаңа піскен нанның иісі аңқып тұр еді. Кезінде Аружан қора деп менсінбеген осы үй қазір олар үшін жер бетіндегі ең қауіпсіз, ең жылы мекенге айналды. Кешке Салиха апай бөлмесінен өмір бойы сақтап келген, шеті сәл тозыңқыраған кішкентай мата дорбасын алып шықты. Оны Аружанның алдына қойды. Ашып қарағанда Аружанның тынысы тоқтап қала жаздады. Оның ішінде Салиха апайдың 40 жыл мектепте мұғалім болып, әр тиынын санап жинаған зейнетақысы, анасынан қалған көне алтын білезіктер мен сырғалар жатыр еді. Қызым, мынау менің бүкіл жиған тергенім. Осыны базарға апарып өткізіңдер. Арманның қарыздарын жабыңдар. Ал қалған ақшасына ұлым екеуің кішігірім кәсіп бастаңдар. Мен қартайғанда маған көп ақшаның қажеті жоқ. Маған тек сендердің амандықтарың мен бақыттарың керек, деді де қарт ана. Үлкен сабақ әрі ғибрат. Аружан естіген сөздеріне сене алмай Салиха апайдың аяғына жығылды. Өмір бойы өзі жек көрген, мұқартқан, кедей деп шеттеткен енесі бүкіл әлем теріс айналғанда оны құтқарып қалған жалғыз адам болды. Аружан енесінің тізесіне басын қойып, өксіп жылады. Мама, кешіріңізші мені, мен соқыр болыппын, мен ештеңені түсінбеппін, деп шын жүректен кешірім сұрады. Салиха апай оны кешіріп маңдайынан сүйді. Ана жүрегі баласына ешқашан кек сақтамайды, деді. Арадан жылдар өтті. Арман мен Аружан анасының берген ақшасына шағын ғана іс бастап, оны үлкен кәсіпке айналдырды. Олар қайтадан байыды, үлкен үй алды. Бірақ Аружан енді ешқашан ескі қателігін қайталамады. Ол Салиха апайды өз анасынан да артық күтіп төбесіне көтерді. Үйдің ең төрін анасына берді. Қадірлі тыңдарман, бұл хикая бізге үлкен ғибрат береді. Дүние шірік, байлық қолдың кірі. Бүгін тасып тұрған дәулет ертең құмдай шашылып кетуі әбден мүмкін. Адамды ешқашан ақшасына, киіміне қарап бағаламаңыз. Ең басты байлық адамның ішкі дүниесі мен таза жүрегі. Сіз бұл хикая туралы не ойлайсыз? Өз өміріңізде осындай оқиғаларды кездестірдіңіз бе? Пікір қалдырып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.